экс мәденет министрі Арстанбек мұхамедиұлына тағы қандай айып тағылды астанада дипломат қонағы үйіне қатысты сот ісі жүріп жатыр бұрынғы ұлттық музейдің директоры мұхамедиұлы сот шешімімен 8 жылға бас бостандығынан айырылғанды. алайда оның адвокаты сотқа апелляциялық шағым түрбеді, еді енді сотталушыға тағы бірнеше айып тағылып отыр сот барысында мемлекеттік айыптаушы арыстанбек мұхамедиұлы мұрағат жұмысының тиімділігін арттыруға арналған қаражатты алдын ала ұйымдастырылған топпен талан таражға салды деді осылайша үлестес компаниямен келісім жасалған үш жүз тоғыз миллион теңгеге ұлттық цифрлық кино коллекция құрылуы тиісті прокурордың айтуынша мұхамедиұлы келтірген шығын көлемі жүз алпыс жеті миллион теңгені құрайды оған қоса экс министрді жекешелендіруге жататын мемлекет меншігінің тізімін жасады деп айыптап отыр оның ішінде жоғары спорт шеберлігі республикалық мектебі бар нысанның алматы қаласында төрт бүтін оннан тоғыз гектарды құрайтын жері болған оны алты жүз алпыс екі миллион теңгеге сатуға шығарған бірақ бұл сауда жүзеге аспады ал құны екі есеге төмендеді бұдан соң мектеп сатып алынып арыстанбек мұхамед ұының туысына берілген одан әрі прокурор экс министрдің елордадағы қонақ үйді қалай иеленгенін айтты полный контроль деятельности гк дипломат қонақ үйін мұхамедиұлы екі жылдың қаңтарында қылмыстық жолмен иемденген қарымсақовқа ақшалай көмек көрсетемін деп берген екі жарым миллиард теңгені қайтаруда ақтерек жшс капиталының жетпіс бір пайыз акциясын иемденген сондай ақ экс министрге киелі жерлерді цифрландыру шаралары кезінде қаржы жымқырды деген айып тағылды қымбат халықаралық шараның бейнесін жасау және шетелге қаражат аудару үшін мұхамедиұлы қызмет көрсетуші ретінде германия азаматын тартуға шешім қабылдады дейді айыптаушы прокурордың айтуынша мемлекеттік сатып алу туралы шартта көрсетілген сома мен қызметтердің орташа нарықтық құны арасындағы айырмашылық бір миллиард төрт миллион теңгені құрайды әселім қалкен ахмедияр Әлиясов, ттк қырық екі телеарнасы астанадан